12 қараша 2019 жылы Брюс Пеньер, Қышлоқ овозы, Radio Free Europe, Radio Liberty, Азаттық радиосында жазған блогында өз сараптамасын жариялаған. Сараптама. Ресми көзбаяушылық па? Үкіметті жақтайтын ата жұрт ұйымы Қазақстанда тіркеуден өтті. 2 жылға жуық құлшыныстан кейін ата жұрт еріктілері ұйымы Қазақстанда тіркелді. Ұйымның тағанын Қытайдың батысындағы Шыңжаң ұйғыр автономиялық облысынан келген этникалық қазақтар қалаған. 1991 жылдың аяғында Қазақстан тәуелсіздік жариялағаннан кейін Қазақстан үкіметі әлемдегі этникалық қазақтарды тарихи отанына шақырды. Осы оралман бағдарламасының аясында шетелден көптеген қазақтар Қазақстанға өтті. Аталмыш ұйым 2017 жылы құрылған. Содан бері бұл ұйым Шыңжаңдағы этникалық қазақтардың заңсыз ұсталуы, түрмеге түсуі және азапталуы туралы мәліметтерді жинап, ашық жариялап келген. Пекиннің бұған мүлдем жылы қабақ танытпайтыны анық. Қайта тәрбиелеу орталығы деп аталатын лагерлерде жатқан мыңдаған Қытай қазақтарының бұл тағдыры Шыңжаңда және Қытайдың басқа бөліктерінде жасайтын мұсылмандарға, әсіресе ұйғырларға, сонымен бірге өзбектер мен дүнгендерге этникалық Қытай мұсылмандары бағытталған ірі көлемдегі репрессиялық науқанын бір бөлігі болып табылады. Биыл 42 айының соңына қарай Әділет министрлігі барлық қажетті құжаттарды қабылдап, тіркеуге алғанға дейін ата жұрт ұйымы тіркелуге өту туралы 4 рет өтініш тапсырған болатын. Алайда 24-ші 42-те министрлік шынымен қайсы ата жұрт ұйымын тіркеуге алды. Ұйымның Алматыдағы кеңсесіндегі отырған Ербол Дәулетбекұлы өзін ұйымның жаңа жетекшісі деп таныстырды. Бірақ Бекзат Мақсұтханұлының соңынан ерген топ өздерін ата жұрттың негізгі және анағұрлым белсенді фракциясы деп мәлімдейді. Бұнымен келісетін бір адам бар, ол бұл ұйымның ең танымал қайраткері Сержан Біләш. Сонымен бұлар кім және бұл жерде не болып жатыр? Ыңғайсыз жағдай. Соңғы 2 жылда ата жұртты басқарған Сержан Біләш Шыңжаңнан келіп Қазақстан азаматтығын алған қазақтардың бірі. Қазақстандағы Шыңжаңнан келген қазақтар Сержан Біләштің Шыңжаңда Қытайдың этникалық қазақтарға қаратқан саясатын сынға алғанын қолдайды. Олардың көпшілігінің туысқандары Шыңжаңда Қытай билігінің сепаратизм, экстремизм және терроризмге қарсы күресу науқанына кез келген сылтаулармен ұсталып кеткен. Қазақстан азаматтығын жаңадан алған кейбір оралмандар Қытайға туысшылай барғанда немесе аяқталмаған шаруасын бітіруге барғанда ұсталған. Сержан Біләштің басқаруында Қытайдың зұлымдықтарын әшкерелеу мен ата жұрт Қазақстан үкіметінің ыңғайсыз жағдайға душар етті. Қытай елі Қазақстанның шекаралас көршісі, ірі сауда серіктесі және ірі инвесторы. Осы себепті Қазақстан билігі Шыңжаңдағы қазақтарға жақындығы бар түркі тектес мұсылман ұйғырлар қудаланғанда жағдайға байланысты түсініктеме беруден бас тартты. Бірақ Сержан Біләштің тобы және соларға ниеттес басқа адамдар Шыңжаңдағы этникалық қазақтардың жағдайына бейжай қарап тұра алмады. Қазақстан билігі де Пекинге наразылық танытқансып жұрт көңілін аулады. 10 наурызда Сержан Біләш Алматыда қонақ үйінде ұсталып, этникалық араздықты қоздырды деген айыппен қамауға алынды. 16 тамызда Сержан Біләшқа $280 көлемінде айыппұл салынып, 7 жылға саяси белсенділіктен аулақ болу келісімі бойынша шартты түрде босатылды. Сержан Біләш шеттетілді, бірақ ата жұрт ұйымы жұмыстарын жалғастыра берді. Жаңа көшбасшы қалай болмасын керек еді, алайда жаңа басшылар ұйымның жан-жаққа бөлінуін тездетті. Ербол Дәулетбекұлы ата жұрт жетекшісінің Бекзат Мақсұтханұлы болуы керектігін жайында Сержан Біләштің сондай айтқанын мойындайды. Бірақ Ербол Дәулетбекұлы бұл ұйым Сержан Біләштің жеке компаниясы емес дейді. Ол және ұйымда көптеген адамдардың жұмыс істейтінін айтты. Сержан Біләш Азаттық радиосының қазақ тілі бөліміне Ербол Дәулетбекұлы өзін өзі сайлап алған деді. Осы және өзге бір адамнан басқа ата жұрттың 99% белсенділері Бекзат Мақсұтханұлын қолдайды, деді Сержан Біләш. Үкіметтің жыртысын жырту. Бұл екі адам Ербол Дәулетбекұлы мен Қайрат Байтолла болуы мүмкін. Бірақ
Ербол Дәулетбекұлы азаттыққа оның 10 тіркелген мүшесі және 30-40-қа жуық жақтаушысы бар екенін айтты. Тіркелмеген Атажұрт фракцияның мәлімдеуінше, Ербол Дәулетбекұлының тіркеп алған ұйымы көрер көзге көлегейлеу және олардың ұстанымы Қазақстан үкіметінің Қытайдағы істерге болған көзқарасымен бірдей. Бұған дәлел бар. 4 қазанда Қазақстан сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Қытайдың қамау лагерлерінде этникалық қазақтар жоқ деп мәлімдеді. Ол лагерлерді Қытай билігі ауыз толтырып тұрып, қайта тәрбиелеу орталығы деп атайды. Сол күні Азаттық радиосы Ербол Дәулетбекұлы мен Бекзат Мақсұтханұлы екеуін студиясына шақырып алып, оларға Тілеуберді мәлімдемесінің клипін көрсетті. Осы пікір туралы пікір білдірулерін сұрады. Ербол Дәулетбекұлы мәлімдемені мазмұнымен келісті. Тілеубердінің айтқанын растады. Ал Бекзат Мақсұтханұлы болса, мәлімдемені теріске шығарды. Ол дәл қазір Шыңжаң лагерінде қамауда отырған 100 этникалық қазақтың адамның атын атап бере аламын деді. Атажұрт тіркелді дегенде Қазақстанның іші сыртындағы көптеген адамдар қуанып қалған болатын. Бірақ содан бері көзге шалынып жатқан фактілер тіркелген ұйымды үкіметтің жыртысын жыртатын адамның басқарып отыруы қандай да бір көзбояушылықтың болғанын аңғартады. Брюс Пеньердің ағылшын тіліндегі түп нұсқа мақаласын қазақшаға аударған нағыз Атажұрт еріктілерінің аударма орталығы. Тыңдағандарыңызға рахмет.